Қыстың көзі қырауда біраз жұрт үйін жылыта алмай бірсен қағып отырса, түркістандықтар лимон, қызанақ жинап жатыр. Өңірдегі бір емес бірнеше ауданда тропикалық жеміс өседі. Бағбандар цитрустық жемісті жерсіндіріпті. Тіпті биыл лимоннан мол өнім жинап жатқандарын айтады. Сарағаш ауданы Бағыс елді мекенінің тұрғыны Манатәлі Таңсықбаев үйіргесіндегі 60-70 жылжайға лимон өсіреді. Мейір сұрыпты лимонның көшетін 10 жыл бұрын Өзбекстаннан әкеліп отырғызыпты. Бағбан жеміс ағашының бойын өсіріп алу үшін алғашқы жылдары көшеттің гүлін теріп алып тастау қажеттігін айтады. Бірінші екінші жылы гүл дейді, салады, бірақ 60-тай беру керек та оны. Үшінші жылы 15-20 килограмм береді, төртінші жылы 40 килограмм береді, бесінші жылы 60, сонымен жылдан жылға көбейіп кете береді бұл. Мына жерде 640 ағаш бар. 640 ағаш ең кемі 100 килограмм беріп отыр. 60 тонна лимон. 60 тонна деп есептейікші. 60 тонна лимон теріп отырмыз. 500 теңгеден. 500 теңгеден есептей беріңіз. 50 жылға шейін өмір жасайды. Қазір жылжайда өнім жинау науқаны жүріп жатыр. Дайын өнім ішкі нарықта саудалануда. Бағбан лимон ағашы басқа жылжайда өсетін көкөніс дақылдары сияқты жылуды аса қажет етпейтінін айтады. Қыстың күні 2 градус жылы болса жеткілікті дейді. Экологиялық таза тыңайтқыштар сеуіп жылына 2 рет топырағын қопсытады. Жылжай арнайы агрономдардың бақылауында. Қалай егу керек, қалай жұмыс жасау керек, қай уақытта кесіледі, не себебі, бұны біз көрсетіп, үйретіп айтып барамыз. Мен өзім мысалы Ташкентте жылыжайларға да қараймыз. Негізі Өзбекстанда, Қазақстанның бойынша. Қазіргі таңда мына біздің жылыжай Қазақстанда мына өзіміздің местный цитрус өсімдігі почти рекорд десе болады. Қазір бұларды көріп Өзбекстандағылар шок болып тұр. Мысалы бір ағаштан почти 200 килоға дейін бар. Негізі біздің мақсат Қазақстанның жылыжайын дамыту. Бағбан алдағы уақытта үкіметтен қолдау болса, жылжай шаруашылығын кеңейтіп, басқа да цитрустық жемістерді өсіруді жоспарлап отыр. Сонымен қатар лимон өсіргісі келетіндерге өзі көшетін беріп, тәжірибесімен бөлісуге дайын. Бірақ елімізде лимон өсірушілерге мемлекет тарапынан субсидия төленбейді. Алайда өңірде жылжай шаруашылығы қарқынды дамып келеді. 2020 жылы 1246 гектар жылжай болса, биыл оның көлемі 1625 гектарға жеткен. Еліміздегі жылжайлардың 71% Түркістан облысына тиесілі. Оның басым бөлігі Қарағаш, Келес, Ордабасы және Қазығырт аудандарының үлесінде. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысы.